Петропавлдағы крепостной көшесінде береке шағын ауданы мен Жамбыл көшесін байланыстыратын жаңа жол пайдалануға берілді. Енді ол өңір тұрғындарының қатынасын жеңілдетпек. Аталмыш жобаға қалалық бюджеттен 255 миллион теңге қаражат жұмсалған. Жаңа жолдың сапасы қандай? Арна тілшілері тарқатып айтсын. Береке ықшам ауданы мен Жамбыл көшесін байланыстыратын жолды салу жұмыстары мамыр айында басталған. Қала әкімшілігі мен мердігер компанияның үйлесімді іс-әрекеттерінің арқасында құрылыс тез аяқталып, тұрғындар игілік үшін берілді. Аталмыш жоба жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы аясында жүзеге асырылған. Крепостной көшесін жаңарту жұмыстары өткізіліп, кеңейту және де ана микрорайон, Береке микрорайон мен қаланың орталығын байланыстыру үшін осы жол салынды. Жалпы көлемі 255 миллион теңге қаражат бөлінген, 900 метр жан-жағынан тротуар да бар, жол да бар. Такси қызметінің директоры Наиль Абраевтың сөзінше, бұл жолды қысқартып, уақыт үнемдейді. Және соның арқасында такси жүргізушілері де енді жылдам қызмет көрсетпек. Все работники промзоны теперь, не загружая перекресток в утренние, в обеденные час пики, будут. Енді таңғы және түскі уақытта кептеліс болмайды. Ал такси басшысы ретінде қарбалас уақытта жүргізушілер бұл жолдарда өте көп уақыт жоғалтатынын білемін. Бұрын діттеген жеріне айналып баратынсың. Енді жолды қысқарта алуға болады. Мұндай тәжірибе бұрын Жұмабаев көшелерін Валиханов пен Чайковскийді Астанамен байланыстырған кезде жақсы нәтиже беріп еді. Мердігердің сөзінше, жол салу жұмыстары күрделі учаскеде жүргізілген, себебі аталмыш аумақ батпақты жер болған және құрылыс барысында 15-тен астам ескі үй бұзылған. Дома располагались на заболоченных участках. Үйлер сулы батпақты жерлерде орналасқан еді. Біз жол сапалы шығу үшін үш батпақты құрғатып, күрделі негіз дайындадық. Енді ені 7 метр болатын, екі қатарлы жолды көріп отырмыз. Екі жағынан да жаяу жүргіншілерге арналған тротуарлар салынды. Айта кетейік, салынған жаңа жолға 4 бағдаршам да орнатылды. Құрылыс жұмыстарына 255 миллион теңге қаражат жұмсалған. Мұнсаяқа Епова, Тамерлан Тілеубаев, Адим Нұржанов, жаңалықтар қызметі.